Облыстық көппейінді балалар ауруханасына жарақат алып, күніне 40-қа жуық бала келсе, оның кем дегенде үшеуі әткеншектен құлаған. Соңғы жағдай өткен дүйсенбі күні Тимирязев ауданында болды. 12 жастағы оқушы алтыбақаннан құлап, аяғын сындырып алған. Жергілікті дәрігерлер жазғы демалыс кезінде мұндай жағдайлар жиілеуі мүмкін дейді. Сол себепті әсіресе ойын баласының әр қадамына мұқият қарауға жет екенін ескертеді. Сұмдық оқиға былтыр Қарағанды қаласында болды. Қатты желдің екпініне шыдамаған батут аударылып кетіп, ойнап жүрген балалар астында қалды. Өкінішке қарай 11 жастағы бала көз жұмып, тағы 3 адам ауыр жарақат алған. Осыған ұқсас жағдай Қостанайдағы саябақтардың бірінде де орын алды. Батут қаңбақ шаушып кеткен. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Ал мына видео осыдан бірнеше күн бұрын Өскеменде түсірілді. Қозғалып тұрған аттракцион істен шығып, ішінде отырған екі қыз жазым бола жаздады. Мұндай жағдай біздің өңірде соңғы уақытта тіркелген жоқ. Бірақ үйдің дәл жанында орналасқан ойын алаңдарында оқыс жағдайлар жиі орын алатын көрінеді. Облыстық көппейінді балалар ауруханасына жарақат алып, күніне 40-қа жуық бала келсе, оның кем дегенде үшеуі әткеншектен құлаған. Соңғы жағдай өткен дүйсенбі Тимирязев ауданында болыпты. 12 жастағы оқушы алтыбақаннан құлап, аяғын сындырып алыпты. Количество детских травм увеличивается. Әсіресе оқушылар аяқталып, жаз айы басталған кезде жарақат алған балалар саны артады. Әткеншекте отырғанда немесе велосипед теуіп жүргенде абайсызда құлап кетіп, сіңірін созып алып, немесе қол аяғын сындырып алғандар жиі кездеседі. Мұндай жағдайда жарақаттың жазылуына ұзақ уақыт керек. Осы орайда дәрігерлер ата-аналар қауымына, әсіресе жазғы демалыс кезінде балаларына барынша мұқият болуға жеттігін ескертеді. Маржан Қасымбек, Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.